Akmola oblasında 300'den astam kız gelinşek orman şaruaşlığında yenbek etedi. Olardın arasında ormanşı, agronom, injener, ekolog jäne şeberler de bar. Jıl 12 ay eskinderdi kütüp, tabiqatpen bite qaynasqan kız gelinşektердин eңбегин тилшимиз көрүп кайтты. Кіші түкті ауылы маңындағы орман шаруашылығында еңбек ететін Анастасия Санарованы әмбебап әйел деуге болады. Өйткені ол жазда осындағы өрт сөндіру бекетінде, ал қыста ағаш тұқымын алумен айналысады. Айтуынша, екеуі де оңай емес, жауапкершілігі мол. Мұнда жұмыс істеу қиын, екінің бірінің қолынан келмейді. Тұқым алу үшін бұл жерде үнемі пеш жанып тұрады, яғни өте ыстық. Қондырғыға түскен қарағай бүршігін қатты күйдіріп алмау керек. Соны да қадағалап тұрамыз. Ал күйіп кетсе, тұқым да жарамай, сараптамадан өтпей қалады. Орман шаруашылығында әйелдер әсіресе көктем мен жазда көбейеді. Себебі көшеттерді отырғызудан бастап, олардың барлық күтімі нәзік жандылардың мойнында. Солардың бірі сандықтаулық Надежда Зинатова қатарынан 16 жыл ағаш егуге атсалысып келеді. Вот когда проезжаешь, жолда кетіп бара жатып, кезінде өзің еккен ағаштардың жайқалып өсіп тұрғанын көргенде қатты қуанасың. Жаныңдағыларға бұл менің ағашым деп айтқым келеді. Осы уақытқа дейін мыңдаған ағаш отырғыздық. Жұмыс ауыр болса да өзіме ұнайды. Сала мамандарының сөзінше аймақта 10-нан астам орман шаруашылығы бар болса, солардың әр қайсысында кемінде 10 шақты қыз келіншек жұмыс істейді. Сондай мекемелердің бірінде еңбек етіп жүрген орман шайылдарды мереке қарсаңында облыстық басқарма өкілдері арнайы келіп құттықтады. Несмотря на летнюю жару. Жаздың ыстығы мен күн райының түрлі қолайсыздығына қарамастан мені олардың еңбекқорлығы мен табандылығы таң қалдырады. Ал көшеткерді сәби секілді мәпелеп өсіреді. Сондықтан біз орман шаруашылығын әйелдерсіз елестете алмаймыз. Олардың еңбегі орасан зор. Бірақ жұмыстың аты жұмыс, қызмет барысында оларға ешкім бұлар нәзік жандылар ғой деп жұмысын жеңілдетпейді. Орманшы қыз-келіншектер де ерлермен қатар иық тіресе еңбек етіп келеді. Нәтижесінде жер-жерде орман алқаптары көбейді. Мәселен, Астанадан Бурабайға жол бойындағы тоғайдың пайда болуы солардың есіл еңбегінің нәтижесі. Дамир Берікұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24.